Yaratılmış. Hasret ortasında жалғыз çırak жарығым. Mаңдайдағы жұлдызым торға түскен. Көрмесем деген зауал жаққа жетем бе? Не боламын сонда мен? Қайран сырым, жан сырым. Жат тағдыр жат ететін жаққа жеткізді ғой мені саған. Не дейсің, қара көз? Арыздаса келіп тең менімен. Айырса шаршы жетті деп тұрсың ба? Мен де еріп қалды ма? Солайды көміс боласың ба? Өртегелі келдің бе мені? Бірге өртегелі келсеңші. Бізден аяған от бар ма? Соның ісіне өзіңде көнеймен бол. Kızlar gülgül, jegel ola bul, jastığı ver, oynama gül. Біздің өлең қара көздің жанына жара салған жарына, күңіренткен сарына, Қайғыл болған қалына, қайырбас болған малына, артта қалған ағайын туғанымен барына, насаланан алына, бетін ашып тарла, сөйлеген сөзін жырғыламыз. Осыған тіл безеңдер. Егес болса егес, мен қара көзден қалмаймын. Күнерімді үздеймін әлі де. Серінің қазғы талмас талабынан қалқаған бір сүйгішін ау талабынан. Ағайынның аялаған баласының өзімдей салтанатты қайыма келіп отырмын. Қызық, думан той, сонда да менде арман бар. Арман? Менің дертім қара көз болса дұрыс екен. қара көздің елінде атақ шыққан жас періс сырым бар. Ол жаланған ер, жалындаған ақын, салтанатты сал сырым. Өз аулы тентек десе де, ол сұлудың албастысы. Әй, сырымың не? Ол да өсердің бір емес пе? Ол да өсер емес пе? Өзге біреуді айтпасам, сырым деудің орны жоқ. Қарағым нарша, ұзағынан сүйіндірсін. Қыз алғанша қайын жуан, қыз алған соң күйеу жуан деген. Енді қара көзім де бір, сен де бірсің. Екеуіңде қара өзегімді қақ жарып шыққан баламсың. Келші берме. Өмір жастарың ұзақ болсын, қарағым. Оны сырым білер. Жалғыз-ақ топтан тілек бар. Тентек атты сырым ғой. Не сөз айтса албырта, қайнамасын жігер. көркем осына. Менен не тілейсіз бәйбіше? Не айтты зақтыңыз? Барыңды айт. Сен кім? Саған осы қара көз кім? Соны айтшы маған. Мен қарауылдың жігіті. Қара көз қарауылдың қызы. Ардагері де аяулы сұлуы. Солақ байтарың, одан бергі атаң өсердің атын ұмытып тұрсың ба? Ашақ ұмытқам жоқ. Алты атада қыз алып қызда беріспеуші ме еді? Жеті атадан бері қай қазақ қыз алысып еді, қай қазақ қыз алысып
мынау сұмдық. Не пәле, не қаза көрдім мен бүгін. Кет енді ауылымнан. Қарамды көрме, жолама. Мен тіріде жаңағы сырма аузынан шыққан сұмдықты енді қайтып өз сер баласы естімейтін, білмейтін етіп жерге тық. Тыйылмаса, тартынбаса, мына тұрған сырымды бірге тық, бірге көм. Құлаймыз ғой бір күні соған. Мен сенімен уәделесіп сөйлескенім жоқ. Бірақ осы уақытта дәулет келді мен қос келді біздерді атқарып деп тосып тұр. Мен сені алып кетейін деп келіп тұрмын, Сәуле. Қайда? Қара кесекке. Қайда жаныма? Менің нағашыма. Бұл енді саған да ел болмайды. Сені ұзатарда енді қайтып көрмейін. Мен енді қаңғып кетейін. Бұрынғы маған жоқ болсын деп едім. Мені елге тастамады. Сонда мен өзіме енді екі-ақ жол қалды деген. Бірі көз көрмес, құлақ естімеске сені алып кету. Сенің жолыңда құшағымда айырмай бір бөлу. Сенімен бірге, бірге. Енді бірі. Өтендігім бөрідей болып. Жолы соншылқы сөм өтеу жау жүрттен. Бүгін де міне қол етеңнен басқа таңдау қалған жоқ. Қай жолмен істейсің? Өзің бейі, өзің нұсқа, құдірет әміріндей күтем мен сенен. Не дермін, не айтам? Ойлан да бекін, байла. Екеумізде берген тағдыр таңдауы ешкімнің басына берілмеген. Қадірлей білейік қасиетін. Не дермін, не айтам? Жолдың бар, тілекті бер, о жасаған, қашақтай қусақтаған-ау, сендік саған. Бұдан басқа істер шарада қалмаған рас. Болғанда дұшпандар бір-бірімізден айырылысып, Өзәлсіз біз өлемін десем, енді саған бере алмаймын деген жауабымды беруге. Не болмаса, ертеңнен ұстау еру. Мезгілдің өлім сағатындай. Берік сағатына да жеткен рас. Сырым, мен саған ерем. Ермеске жолымда. Тәңір бетімізден жарылғасын. Олай болса бүгін кетейік, Сәулем. Біз енді жазында жастық жар өмірін сүретін боламыз. Келші енді, Сәулешім. Құшақпен қоса, тілек қосайықшы мәңгіге. Мәңгіге. Аталымдың азғана мінекей, өрлігімен оталдық. Айдың қарғысы күнген күзі қаралар! Қайда екеуіне! Әкелің олдықты ат ойын! Ал сенді табалы тіліп қамылы барсына! Қасырының асылы бабырайдың шашылғана, мінәкі балларың. Мен өлсің! Өзге күнмеген! Құлағысы кісенмен босаға бәйлі! Қарабасым, қара жерге кіргенше өспес таңба салдың ба? О, тәңірім, мендей де сорлы әке болады екен ғой. Өлді